Астанада кезекті бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтіп жатыр. Екі қолға бір күрек іздегендерге 50-ге жуық кәсіпорын жұмыс ұсынуда. Қалалық жұмыспен қамту орталығы мен білім басқармасы сондай-ақ кәсіпкерлер палатасының ұйымдастырып отырған шарасында техникалық мамандықтарға сұраныс жоғары. Колледж түлектеріне арналған жәрмеңкеге құрылыс компаниялары, зауыттар, банктер, ауруханалар мен балабақшалар, танымал сауда орталықтары мен қонақ үйлердің өкілдері қатысуда. Ал жұмыс іздеушілер қатары 7000-ға дейін жетеді деп жоспарланып отыр. Техникалық мамандықтардың ішінде IT саласындағы мамандар және техник механиктер, сонымен қатар инженер саласындағы инженер, техник инженер, құрылыс инженер, байланыс инженер, осындай инженер саласындағы техникалық мамандықтарға сұраныс өте көп. Алла қаласа осы жылы мен диплом аламын. Сондықтан осы бүгінгі жәрмеңкеге келіп жұмыс іздеп, негізгі өзім қалаған жұмысым негізі қаржыгер мамандығы. Мемлекеттік кәсіпорынға, мысалы үшін ол банк болсын, немесе салық комитеті болсын, осы жерден бір жұмыс табамын деген оймен, ниетпен келіп отырмын.